Так, жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Вообще так, настройка, анау-мынау, как обязательно. Шпалап көріп отырмын, жігіттер. И ошибка болып қалды. И сонымен бірінші ойында қалып кеттік. Қызық болады екен, стрим қылып жатқан адам қалып кетсе. Так. Уалейкум ассалам, жігіттер. Томми, что там? Бала, шаға, қоңысы, қоба, бейсебетаға қоңысы, бәрі саз. Чак. Бәрі саз ғой, бәрі тура. Так. Какой же ты, Москва?
Так, жігіттер. Так. Жігіттер, қалайсыздар, амансыздар ма? Ассалаумағалейкум баршаға. Ебать. Так. Крем жігіттер баршы. Шүкір, қалайсыздар, амансыздар ма? Мирамар, да, Мирамар болады. Девиха, что там? Дауыс қалай? Дауыс. ID пароль қазір жазамыз. ID пароль. Так. Так. ID қазір жігіттер. Мирамар, да, Мирамар. Так, жігіттер, тез боламыз, актив боламыз. Давай, жиги. Жігіттер, лайк басып отырамыз, подписаться, актив боламыз, жігіттер. Давай, жігітлер, давай, пас,
Vintage Kings Power Clan игрокlar аған екен жігіттер. Топ 1-да алдыңғы ойынымызда. Көреміз қазіргі ойынымызда кім ала алады. Уақыт. Кремс. Жігіттер, сөгмейміз, Жігіттер, актив боламыз. Как? Жігіттер. Так. Қарылмаймыз. Өзбекстаннан энті кланы бар. Өзімізде 13. Молодец, жігіттер. Актив. Как? Вообще так жігіттер толып жатыр ғой. Эксклюзив бар. Game over. Қарекең, как Эмер Келлар ма? Мистер Келлар, как? Vintage Kings Power. Алдың ойымызда Vintage алған жігіттер. Топты. Энтернен толық атын білмеймін жігіттер. Не қандай? Наркотик командасы екен, наркотик тем. Team of Hunters, Қыры, Red, FS, FS. Так, сондай ғой. Молодец. FS. Так, жігіттер, коммент обязательно оқимыз ғой. Как? Қаралпақ ентіп пошел. Ондайды қойыңла жігіттер. Ербол. Так. Жігіттер, таза, как басқаша неге состояние өтем жігіттер. Вообще так үлгер алмайды. Үйрене салмайды так. Зывы не қылып жүріпті? Болдылар. Қане зывы? Ебать. Зывынан как? Так.
Так, жігіттер. 84 евро. Так. Ерангел. Ерангел неге Ерангел? Ригба, баслай бер. Что там, Цеза? Кірдің бе? Кіріп үлгердің бе? Қап қойдық қой екеуміз. Лоу, брат, как? Ербол, что там? Жігіттер, как? Форма жайғастым жаңа. Суқрат дейін, как? Ерангел, go. Негізі. Мирамар еді, Мирамар қойып еді. Қойғанам, как айтыппыз қой. Айттық қой. Стримге өмет. Жәмшейді, рахмет. Жігіттер, go, лайк басам, жігіттер актив боламыз. Мужиклер қалып қойды ғой, брат, алыстыр жібер, топ-1 алатын балалар ғой. Болды, Ербол Бейсенбаев. Так, не болды? 86 игрок. Так, жігіттер, қазір шум болып отыр екен,
Так. Так, Ербол Бейсенбаев. Қайсы команда? Сен жігітлерің. Так, или 19 команда, 61 игрок бар. Так, жігіттер. Лайк басып өтсеңіз болады. Мен смело таймын. Сіздер тайынсыздар ма? Так. Қазір көрсетемін сіздерге. Бұл жерде файт болуға жақын, иә? Да, уже басқа жібет жігіттеріміз. Кәр, Рейко. Коко екен, а? Демін бар екен. 13 игрок бар жігіттер. Бұл жерде. Брат, басқа адам көрсеттің. Міне ғой, енді көрсеттім ғой. Мен келдім ғой. Алло, брат, құрдалаға жазып отырмын ғой, я. Я, жазып отырған жоқсың. Мен хаммесін оқып шықамын. Алло, брат, өзбектерді құлақ қылды. Өзбектерді құлақ қылды деген естім жігіттер. Қарпақ сыйла. Рахмет жігіттер. FS кланын көрсеттім біздерді. FS деген таза кланда кірген бүгін. Таза емес жігіттер. Біздерге қандай команда келсем, таза есептелінеді. Так. И одан кейін Қарпақ сыйла. Ешқаққа далаға сөйлеген жоқ жігіттер. Бәрін оқып шығып отырмын. Ухрать, молодец, Эрангел. Связа, ребя баслывер. Как пассажир кашан. Қарпақ сыйла. Давай. Актив боламыз жігіттер. Bizim modeller қайда біздер модерлеріміз? Эксклюзив бар. Так, качествоны турлаумен бантедім жігіттер. Бәрі. Саз ба? Сіздер кайф етіп ойнасын деп, кайф етіп көрсін деп жігіттер.
қатпасын деп істеймін. Так. Қайерде файт болғажақ? Мискан Бруза, мияқта Темірген, Рейнджер, мияқта Конград Кланс бар, жас клан, эксклюзив бар, ротация қылып атыпты. Так, мияқта Левинхо. Так. Ага. Мияқ, эксклюзив лутлау жақ. Және. Неде файт болай ма? Яқ, Мискан Бруза. Жігіттер, файт көрсетіңдер, жігіттер, ютуберлер бар төменде, глаб бар жоғарда. Бұл жақта Титан ба? Яқ, Сас, 13 Кензо. Топ жігіттер, кім алалады? Алдың ойынымызда Vintage, Kings Power бар жігіттер. Алдың ойынымызда топ 1 алды. Ой, бәрін оқып шықтым. Ербол Бейсенбаев, әзірді, сен болатың. Нукус фамилия ма? Ай, бля. Ербол, сіздер, мужиксіздер, как өзіңіз? Ерболда, как? НФ-ке ешқандай сөзім жоқ. Капитаныңыз, блядь, вообще жақпайды да маған. Адам еместі, блядь, капитаныңыз. Одан кейін зыва, елі көп жауап бересі зыва, білмей қалыппыз кіріп кеткенсіздер. Уақытында қандай заттар көрсеттіңдер жігіттер, қандай қыр көрсеттіңдер сіздер. Team of Hunters. Комменттерін көрінбей атқан жоқ, әмес көрін тұрыпты. Бұрат, қалай амансау? Ерекке чотам, аман ба? Амансыздар ма? Бәрі зат көрініп тұр ғой. Жігіттер, лайк баспаған бот, вообще так. Энтона жауап едім, файт көрмей қалдың. Как, үзір. Вообще так, күнімен тынбадым жігіттер, расы. Томми, чотам, біләсің, читерсің ғой негізі, Ар аккаунттан кіріп. Так, жігіттер, актив боламыз. Так. Миска. Да, миска. Так. Кара забуха. Тем қарекен жігіттер. Кім? Ербол. Кім деген не? Как, Томми, әмезет көрін тұпты. Жігіттер, қайдан еғам, Шораны аккаунтын беріп алатынға, саған команда жазуға. Тек сен қолынан келеді, Тима қалай. Томми. Качество қалай, танық па жігіттер? Маман, что там? Қалай, аман ба? Бля, 13 команда артынан тұрады. Енді 13 команда ертіптен паракен үйраған. Командасына қарсы. Өз плана түсті, солар менен атыспай біздерді жабады, бля. Амин Исмайлов. Так, көрдім, одан да басқа топ командалар бар. Өзбекстан командаларына қарсы атыспайды да? Как? Барып тұр. 13-тің командасын жауамай, өзіміздің Қарпақтың командалары бар. Қырал, бля, топ деген сайын.
Onday komandalар бар. Брат, капитан кім? Капитан кім? Капитан дегенде. Капитан деген. Ник па? Ник ондай көп қой. FS Креда, құда қалесе. Болды? No way. PUBG. Болды, FS қайтты ма? Оң болсын жігіттер. Амин Исмайлов. Ридба, қалай, брат? Бро, қарма. Агылшынша ма? Бро. Шүкір болады. Рахмет, амин. От души. Так, жігіттер, тем қарекен группалары Evil Not Alone-ға қарсы. Так, қандай ойын көреміз бұлардан да? Бра, арттан кетті шақ кеймар. Ничо, болып тұрады. Ендігі ойында неше алдымызда елі ойын көп қой жігіттер. Ешіне амайыз. Итвар бермейміз. Басамыз толқа. Так, жігіттер, давай подписаться вас болар, подписаться вас отыра жігіттер. Брат, Нокстан қай жерін тұрасыз? Ислам, Өмірбаев. Так, қатып бағатқан біз, просто так. Инфон айтамын. И мен Нокстан тұрмаймын, жігіттер. Мен қалды көл тұрамын. Так. Team of Hunters, бұяқта Рейнджерлер, Team қарекен игрок бар, и бұяқта Team қарекен Full. Evil Not емес, Not игроклары, жігіттер, тілдің себешіп кетті. Санчо Нок қазірде, ортада бір өзі. Динамо тұрғыза алып кету керек. Тұрғызалама. Так. Әрекет бар. Evil Not игрокларында. Аха. Олка не тупица, Динамо екі жақта файт болатырыпты. Екі күшіл команда, и бұл жақта Рейнджерлер. Как будто Danger Esport дегенде отырыпты ғой. Брат, Нукус фамилия кланы не болмай ма? Кланы болады, капитан болмайды. Ербол Бисенбаев. Как, лишний гав айтпаймын. Құдай болса маған жіберші. Бақтияр ма? Ербол. Раз. Вообще так, блядь. Ойын, иә? Қазірде. Брат, дружба алың. Дружба аламыз, бірақ мен дружбамды алып не қыласыздар? Так, аламыз. Бар ма еле? Бар ма еле прак? Ридба? Да, болады. Неге болмайды? Бұл жерден лап қалатыр қазір.
Брат, лидерінің аты қандай? Энкесның пабықта. Конкретный жігіттер. Энкес па, как? Ешқандай, еш несіне қызға білмеймін. Энкестің лидерінің атын білмеймін жігіттер. Энті бар ма? Энті бар. Энті дей бермің жігіттер, япта. Қорқып қабатырды энтіларым. YouTube. Цеза, тема в Хантер игрок, қазірде. Жігіттер, ең арзан ол басқа, біздер басқа. Яқ, кім бақтияр? Сен Нукус Family NF емес па? Бля, болды. Сен Энкесті шеш? Сен не ғой? Классиктің командасы ма? Ербол Бейсенбаев. Ербол Бейсенбаев. Атушы, как мессер жаңа не алдым. Сіздер неңізді өзгердің? NF деген команда бар ондай. Бірдей қылмаңлар. Он салды заебал. Да. Жігіттер, разница соқпай, бұлайынша өздеріңіздің претензияларыңыз еркін білдіріп берің. Смело арқайын айта берің. Әменіздің хақыңыз бар. На команду как фанат есабында бірақ жаңадай затларыңызда олар да кеп көрсін. Онша біздерді әндіға көшке жіберіп өлет деп ойлап күтіп отырды. Артта біздер әндіні жауғаннан кейін сразу алып тастады. Томи, да. Көрмегеннен кейін бірақ егер сондай болса вообще так болмай кетіпті ғой. Так. Так. Отсюда сюда. Күтеді. До конца көшке жіберіп дейді. Да. Так, 13-тан түсінсе болады. 13-тан таза команда жедер. Оларда сілерде ешқандай не жоқ. Енді бірақ жаңа несіне келсек, как өзің шешіп алың. Кір өлдіретін жер ғой бер жігіттер. Олар жұмақ шығарады. Сондай үміттеміз. Деп ойлап табамыз деп ойладығанлар ғой да. Ойладыңлар ғой да. Болды. Мүмкін ол да шығар как. Қайда менде. Бұл жерде 7 команда 21 игрок қазірде, жігіттер. Бұл жерде Тем қарекен игрока. Панда, тема фантас игрок қинап атыпты. Панда, давай қолыңнан жеңіп келеді.
а? Минус. Минус емес нок. Так, бұл жақта инсейн бар деген эксклюзив. Қайда? Да, сонада эксклюзив. Менімше фол. Жігіттеріміз. Макакан минус екен бұл жерде. Хьюго инсейн каптайын түрі қазірде. Так, Нұрғат Про. Бұдан не аламыз? Бат, Сеза қандай телеменен ойнайды? Телефона, как iPhone. По-моему, 11 шығар Эра PUBG. iPhone екен білемін, как аржақлады. Жігіттер, адам несіне қызыға оймей деген мен. Жігіттер, қалайсыздар ма? Как арасында үзіліс болады ғой? Сол кезде как ең мәселен парақта ең топовый игрокалардың чувствительностьларын и управление кодларын бәрін сіздерге тастап берейін. Ертеңнен бастап, бүгін емес. Бүгін кеш қалдық қой. Жігіттер, одан кейін Telegram группамызда 10 ERP ойнатылып отырыпты, білесіздер ғой. 31 өтер кешесі неғылады. Ойналады. Сіздерде 2 күн фул бар, ертең и ертең арғаны фул. Жігіттер, бүгінде аз ғана уақыт бар. Үлгереміз, жігіттер, полный. Жаңа жылға өтеді, и сол күні сіздерге аз ғана стрим болады. Қылып, как рандомный программалардан как өзіңізді алдыңызда ұстонап кетеміз, ешқандай фишка, как мындай затлар жоқ. Көздеріңізді алдыңызда, жігіттер. Ауа қуып кетесіңді. Амин. Ойландырып қалың ба? На, болды, кіріңдер, жігіттер. Как? 2 күн уақыт бар сіздерді жігіттер 100 адам қосасыздар Telegram группамызға. И бір номер аласыздар. Қанша номер алсаңыз сонша AirPod шанс бар, и сонша ұту шансы, и сонша AirPod шанс бар жігіттер одан кейін. 5 номер алсаңыздар 5 AirPod алуыңыз мүмкін. Так. Қандай лобби болады? Кейін картамыз Эрангел, жігіттер. Так, эксклюзив. И бұл жерде Warsmoker, Tempo Panterspен бірге. И Warsmoker үлгі. И бұл жақта 7M. И ERK бар. И эксклюзив бар. 4 команда, жігіттер. 4 команда. 13 жабылып кеткен сияқты, жігіттер. 4 команда. 9 игрок. Топ 1 кімге бұйырады қазірде? GTM Квамида оғырақ Lost Fighter как ұяқты эксклюзив каптайын тұрады. Байқады ма? Бақылады ма? Так, жігіттер көресіздер қазір. Реакция көресіздер GTM Квамида. Так, жігіттер подарки игрок емес, эксклюзивтің бәрі де топ игроклар, жігіттер. Телеграмға 100 адам қосса не болады дейсін түсінбедім дейді. Телеграмға 100 адам қосасыздар, номер аласыздар, жігіттер. Өзі как админге жазасыздар, Ридба Телеграм группамда. Телеграм описание тұрыпты, Ридба админ деп. И соған жазасыздар, жігіттер. И сол жерде har 100 адам қосқаныңызға номер беріледі. 10 ERP қойылған, жігіттер. Жаңа жылға өтер кешесі ойналады. 10 ERP. Сіздерде полный шанс бар, как елі 20 адамын қосып үлгермеді. 17 ме, 18 бе, сондай еді, 16 меді. Сондай адам өнер алған. Сіздерде шанс полный бар. Себебі 10 ERP, жігіттер, как? Так, жігіттер, жетем Квами. Эксклюзив.
3 komanda. Bu yerda Temo Hunters игроки da var. Men sizlarga jigitlar shoxardan olib bering, ya. Dron. Как? О, Huon минус. Так, qo'sh так, Temo Hunters minus o'qitdi. Bu yerda JTM jo'xarida ko'rinish berdi. Insane da var, Insane. Еще Nurxat Pro. Eksklyuziv top jigitlar hozirda. MVP-ga menimcha Insane 13 kill. Kaptan 3 kill. Hugo bu yerda 8. Так. Evil Not Elon игрокка Макака. Evil Not deb qo'ygan eksklyuzivda. O'sha tak tilga yetib qoldi boshqa jigitlar. Так, qanday? Eksklyuziv top 1. 13 3 8 1 ничего выкат жигитlar o'sha tak odamni oldirib tashlab o'tiribdi. 17 25 kill. Eksklyuziv. Да, killlar rekordam jigitlar eksklyuzivga tegishli hozirda 27 kill. Да, жаңалауға чуть-чуть қалыпты. Бірақ өздерінің рекорд ғой жігіттер 27 kill. Басқа командалар әрекет етеміз рекорд жаңалауға. Ол жерде екінші команда 7M деп атаймыз, себебі как басқалардың тегі жоқ. 9 12 16 kill. Вообще так жігіттер, киллерге бай ойын болды, я. Үшінші орында қараң жігіттер, вообще так оларам киллге шоуын тасапты ғой. 11 kill. Team of Hunters 11 kill. Бірақ басқа жақларда жігіттер енді туыр келмейді. Басқа жақлардан kill көбейіп кетсе. Береді топ 1, топ 2, топ 3. Как хақылар өшті жігіттер. Киллерге толтырып тастапты. И бұл жерде VIP, РК. VIP игрок бар. И бұл РК менімше. Нукус, Хиросима, Глаб. 3 kill. 4-ші орында. Бро, Сас, Мерси. Как 13-ші команда екен бұлар. 5-ші орында. 5 kill мен жігіттер, одан кейін EMC, Rakuzan, Лайх, Лоли, YouTube сектор. Как бұлар 0 kill мен 6-ші орынға жетіп кетті. Тем қарекең бар 3 kill. Так, FC деген команда кепті жігіттер. Как қайталдан. И бәрі зор. НТ, Өзбекстан кланы 1 kill. Жақсы жігіттер. Жақсы ойнаңыздар. Рейнджер 13, тем қарекең. Бұлар 0. Қақылпақ қарекең. Дуа бұлар 0. Өші. Так. Last Hero. Жақсы игрок еді ғой. Ютубер бар. Golden. Мирон. Как 3 kill. Қоңырат Кланс 0. Evil Not Elon 4 kill. Қара Дауран. Жарас 0. Так, Зыван 0. Зек Найт. Бордер. Уничтоз Бордер. Как бұлар бордерлер. Бордерден кланда бар екен ғой. Өші так. 1 kill. РК. Короличер. Эдвард. Бар. Так, жігіттер, қолдап отырамыз, лайк басып отырамыз, жігіттер. Өзіміздің игроклар бәрі, Қоңырат С. Как кісі ғой, қандай, ну? Что, таза команда ма? КК бар, одан кейін Ред бар. 4 kill. Red'те Evil Not Elon, Vintage. Кімді көртіріп жігіттер? Ажел, Контент Мегар. Нукус eSport игрокі бар. Жасик, ол да стрим бастауға жақын. НТ жігіттер. Және бір командасы. 23-ші орында алып кетіпті жігіттер. Молодец. Стоп қопсар о жігіттер, 0. Өшеді киллерам 0, өзірам 0. Одан кейін ДЗТ деген команда кіріпті. Таза командамыз. И одан кейін FC. Таза, Өшеді фул кіріпсіздер ғой. Молодец жігіттер. FC. Эксклюзивтен, как қазіргі ойынымызда, эксклюзивтен топ 1 жігіттер. Жақсы ойнады, командалық ойын. Так, жігіттер, өздерінің орнын қайталдан біздер келдік деп как өздерін көрсетіп отырыпты. Эксклюзив Insane, Капитан Hugo Макака, топ 1 жігіттер олардан. 16, 17, 25 kill. Жақсы. Жігіттер, бұл жерде эксклюзив игрока Insane, ең көп kill қылған игрок 13 kill. Бірақ жігіттер, kill рекордқа тиесілі емес. Ең көп kill қылған игрок бұл Бэр Абдулла. 17 меді, сондай, 16 меді, 17, біздің жас қойым, 17-ге. War Smoker, ең жақсы игрок. Әрекетті ақырына шегім жетіп келді. Team of Hunters игрок еді. Бекарға емес, эксклюзив капитан, ақыры келді алып отырған екен. Зор, жолқы, НТ кланда. Молодец, Самандар Сақбергенов. Жақсы.
Так. Жігіттер, вообще так полный танық қылып алып беруге әрекет етеміз. Кейінгі ойынымыз тайынбас. Жігіттер, как сіздерден реакция? Дивизионе көрмеппін, лайк басуға. Желание қалай, жігіттер? Толтырып тастамадық па? Вообще так басқа жақтардан командалар келіп жатыр. Ертеңнен бастап как әмізат әрекет етемен. Басқа елдерден жігіттер араласып ойнасақ, я? Қалай қарайсыздар? Тек кіріп өспет етсеңдер болды, жігіттер. Эфес кірет жақында. Эфес, как кіріп отырсыздар, молодец. Жігіттер. Россия, Қырғызстан, Қазақстан даже. Қаме блогерлермен өзім араласып, өзім сөйлесіп, как жігіттер бірге басаймыз. Басқа елдермен, я? Мынандай достық, практы, достық, как басқа елдерге жігіттер көрсетіп алып береміз. Так, жігіттер, сіздер қарылпақ сыйлайды, как тек өзіңізді қолап отсаңыздар болды, жігіттер. Өзің, как сондай кезде жігіттер панк беріп қойып, өзімізді қоламай қазақ ұятылып қоймайық. Әзірден бастап таярлайық, жігіттер. Реакция көрсетейік. Давай мынандай міне, біздерге жаңалы аудитория. Давай сіздермен араласайық деп. И олар да біздермен араласып, жігіттер, сөйтіп достық пракларым өткіземіз, басқа елдермен. Ева батыр, брат, как прак болып отырыпты, брат. Брат, неге сөйлескенде естілмеді адамдармен? Эра PUBG. Как? Мынандай ғой? Так. Ондай, өзі сондай қойпан жігіттер. Бір күні общение қылып атсам, сөйлеспейтін қойпан. Естілмейді жігіттер. Метка беріп айтса, Там рас төбеден атылып қойсыз көреді. Оның орнына Левинхо как не қыл? Жігіттерге Telegram группаны ID-ді тастап отыр. Жаңадан келіп отқан адамдарым бар. Левинхо, модер. Жодан. Шаққансан ғой? Я? ERP-лар бар. ERP ойнатылып отырыпты. 10 ERP. Жаңа жылғы өтер кешесі. Солардан тастап отыр. Арман жігіттер. Жүр. Так. Ана бір қояншыққа берем аккаунтымда. Бір түрлі заттар кезіп саған ғой. Қалай? Үшінші картасы өрейін ба? Мұнда ғой мен калашым. Жігіттер, кеттік, алуға шың. Болды. Сұғырат дейін. Күтіп бар ма практа? Давай жігіттер, уақытты жібермей тез жіберіп отырамыз, я? Инстаграм тез лайк басып, тез коммент жазып қолап жігіттер. Подписаться басып, я? Баспағылар таздан келгендер жігіттер. Біздер үсерді емес. Телеграм каналымызда ERP ойналып атып жігіттер. Да.
Так. Жігіттер, мынандай да тез кіріп аламыз, иә? Мынандай Telegram группаға тастамай тұрамыз. Маған YouTube-тағылар активтер керек, жігіттер. Маған актив группалар керек. Жігіттер, тез кіреміз. Как? Ушу деген игрок. Так. Ответ деген екенсің. Как мынандай ғой? Telegram группаға сен қосылмайтын қойған болуы мүмкін. Контактыңда бар.
көптен бері общение қылмасаң, сондай случайлар ғой. И системасы өзгерді алдыңғыдан Телеграмнан. Сол үшін таныстарыңа қостырсаң болады деп сол үшін қойыппыз сондай. Аңсат қой вообще, так 20-30-дан қоссаң 5 танысыңа қостырсаң. Жігіттер, уже 80 игрок. Брат, дауысың вообще келмей тұр ғой. Сөйлемесем қақтан келеді, Даймон. Так. Ой, бәрі затты бақылап отпын, жігіттер. Ой, деп, мияқта жоқ қой, анаяққа бақылап отқан жоқ қой, мияққа қарап отқан жоқ қой деп, как сөгіне бермек қойын. Телеграм группада и басқасын бәрінде қарап отырған. Қаяқта тірет тұрсаңызам, как группада бам боласыз, жігіттер, кек боласыздар. Сіздердің састық сөздеріңізді естіп отыратын. Так, 3 мың адам сіздердің састық сөздеріңізді естіп отыра алмайды ғой. Жаңа телеграм группада құтырып атқанlar. Қаяқ тірет тұрсаңызам. Понятно соғылғалар.
жігіттер, уже 96 игрок. Тез кіреміз, я? Вообще қап қойып жаппыз жігіттер. Так, анау алпыса, мынау алпыса егілер жігіттер, үзірлі болсын, уже басылып кетті ойын. Соның үшін шаққан болу керек. Кіру керек тез. Уақыт жігіттер, аз қойдық, білесіздер. Бірінші YouTube қота салынды, аз қойған жоқпыз. YouTube-та қалай кіріп алсын дедік. Біздерге активтер керек жігіттер. Өзіміздің активлеріміз бар ғой, қарап отырған. Давай, лобби аш дейтілер бар жігіттер. Давай, кеттік деп қола отыратылар. Солар бірінші кіріп алсын дедім жігіттер. Сол үшін бірінші жігіттер YouTube-та қарап отырамыз, я? Так. 13. Бас. Азик. Патрут Гейминг. Фантом. Кензо. Как жігіттер 13-те основной состав кірген. И одан кейін эксклюзив.
Так. Эксклюзив фулымыз, как bu yerda Evil Not Alone atını oynab o'tiribdi. Bu yerda Simsik, Kaplan, Pachinki deb ko'ramiz shaqnarda fight, odan bo'lak Project'da da var fightlar. Glab, Speed, Sas, как сондай yutuqlarımızda var ekan. 13. Так, Glab төбелікке жайласқан ұқсайды. Hamımızda sodan ko'rinadi. Birga ketamiz olib berga. Ranger. Qarab turmay boru kerak. Так, Ranger, а? Так, жителер бұл жерде. Сас, Speed, Накс, Спахан. Жимаешь команда 77 игрок. Так, NCG, D, Лайх и жігіті тазадан командалар көйіп кеткен, ә? Кра, Фаса, Каза и бұл жақта әм бар, Северныйда. 2000 бар. Как поехта Баха, Конгаркланс игрока, XS. Так, бұл жігітер бұл жерде 2 команда, ма что-то? Көрек қана, fight. Орталығын батылса көтті, fight деп. FS, full екен ғой, бірақ бір өзі қалып кеткен. Бұл жерде. Так, yapsa ударик. Конгаркланс, XS. Неге шығарды мені брат? Рейдж, сен кімсің? Никің қандай? Қайсы команда? Рахмет, Савош. Ибраим Шашат. Неге салды? Барселона шығар. Ешкім шығармайды. Так. Ей, бля. Өзіміздігін деп тастаса, Левинхо, что там? Левинхо, мынадан вообще так, ешқандай мағлұмат жоқ. Абды брат, қараң, бля, тегілері бірдей емес адамдар ғой. Мені неге шығарады? Сен неге шығарады? Қайдан білейін? Қойып тұрш, бля. Левинхо бәрі сөйлесеміз қазір. Сол ойын как өтіп кетсін.
Так, жігіттер, заказдар бар ма? И қайсы команданың жігіттер фанатлары бар? Көрсетіп береміз, алып береміз. Я? Так. Аз devam etemiz. Как gördü. 13 группа. Райден. Так, файт моментті тұрды. Қазір бізден алып береміз. Зорғап. Сас. Райден. Четко как. Давай кеттік Райден. Саған сендік. Так. Машина бар. Лут бар. Ящик бар. Так. Денджер. Стронг. Нестер командасы. Так. Жігіттер. Реакция көрмепті жігіттер. Тем қарекен көреміз. Жазып атырмыз ғой. Жолды. Болды. Инсейн жолды ма. Ничего, ол да адам ғой. Энті игрока как құлап шығып отырыпты. Бұл жақта 2-3. 2 сквад екен, ә? 2 против сквад. Жігіттеріңізден. Бұл жерге еще 13 командасы келіп атырыпты. Давай 13 деді. 13-ті көрек қана. Так. Патрут гейминг игроков. Фантом бар, Баз бар, Азик бар, Кензо бар бұл жерде. Аха, Патрут гейминг нок игрока. Нок Азик тарапынан. Капитан Азик ойыншы кланның. И Кензо бар. Телеграмға. Не тігі маңдайым? Телеграм. ТГК. Левинға түсінбеттің ғой? Да, жігіттер, конкурс. Конкурста атын айтшы, оны әріппады. 100 адам болсанға жігіттер, телеграм группамызда. Каналымызда конкурс бар ауа. Группаға 100 игрок. 100 адам қосасыздар жігіттер. И әрпі конкурс жаңа жылға өтеді ғой жігіттер. И сол күні жаңа жыл өтіп кіріп келеді ғой. И сол кезде жарты сағат 1 сағат как стрим болады. Сіздерге әрпі сондай жігіттер жазылады шамалысқан уақытта стрим уақытта. Нукус фамилиді көрсет, Ербол. Нукус eSport десе, Нукус фамилия емес, мен саған қойған Нукус eSport деп айт, и сол кезде адамға танып басайды сені. Так, 13 бас бұл жерде. Так, және. Так, бұл жерде. Нок, Азик. Минус, вообще так. Алып бер алмай қалды, да? Кланос. Қашуда. И одан бөлек Гвардия керуде, FS керуде. Және бұл жерде файт. Сила деген игрокымыз, Дебеканы көріп жібер, братан, мұна қараңғы әлемде тіріме. Болды. Ентіні жаудық. Көрсетпей қалды ма, брат? Қайрат Қырымбаев. Как, көрсетпеген емес. Адуши, рахмет саған. Егер жауған болсын. Сөйтіп ойнаңдар жігіттер, басып. Вообще шанс қалдырма, жігіттер. Және әкелген команда. Және таза командар кесін сөйтіп. Вообще шанс қалдырма. И сол кезден қызық болады жігіттер. Өзбектер атысып атырып, алуы. Ербол, рахмет. Рахмет деп бұңға айтқан. Инфо берген үшін рахмет. Так. Оңырып клансық ойыншы. Жігіттер, как? Үйрен салмайтындар расы. Қолдап отырсаңыздар, жігіттер. И кеше бір күн болмағанға. Вообще так. Шала болып қалу кеше. И содан кейін бір күн как шала алғанымыздың себебі жігіттер уже кіріс алмай атпас. Екің бар деген Баха деген игрок. Конкурент кланс игрокі. Террор нок қазірде. 13 игроклары кіріп келуде. Аха. Так. Нок. Любай. Толганок берді. Баз. Не тупиться только. Конкурент кланс игрока. Террорда жақсы
бар, 13 игрок. Как, блядь. Террор. Томиман, Қайрат Жорам аккаунтын беріп алдым дедім ғой. Қайдан білейін мен, қайдан білейін, Томи, қайдан білейін. Қайдан білейін, Томи. Күйтіп тұрсаң. Бля. Таука минус бұл жерде. Баз. Қазір алқабы. Так. Және де. Енді бар ғой мұнда, неге жоқ? Неге минус дейсіздер? Так. Гадка тәріпті жігітлер. Техничный инфо беріп, техничный. Давай кеттік. Енді көруді қажет жоқ. Ержбол Бейсенбаев. Өкпелей берме, братан. Жоралар, інілерім, ағаларым. Қайнай бермем бүгін мен. Зорға басып алдым стримде бүгін. Қаша так енді күнде качествомен бағырамыз. Енді мұнда тұр ғой жігіттер. Ротация амельгасында тұрыпты. Қайсы әме командарымыз. 13. Мияқта кәр. Тем қар екен, ә? Мұнай басқа кәр. Что там, болдың ба? Болды ма, Томи? Да, болды. Мой заказ сен де бека тауылметпен қосы. Да бека тауылметпен қосы. Как, мияқтың земше? Қаралып беді, ә? Қарабыл көріп беді. Сен жораң. Так. Danger Esport игрока бека кіріпті, да? Стронг бар, де стронг бар, де бека вообще жоқ, жігіттер. Папасы емессің бе? Балам вақта деп, жандос, сонда емес бе? Жігіттер, как? Балдарыңызда сияқтанда бала көрсеңіз болады. Братчиклеріңіз болса, спрактың ішінен. Так. Сас гафа. Каплан, семчик, да, против. О, против Соло. И был жақта. Чисто. Да. Тема фантасии игру горган. Тен так. Сас гафа. Сила да гафа. Из чего, да? Өтіп кеттің. Яғау? Сондай ма? Жандос. Әр жораң бағаны сезінесің ау, ә? Бар ғой мұнда. О, сен как? Сен фанатларыңға отырды. Бека, давай ойын көрсет. Сеза тұрма. Сеза. Солардан как айран қылатқан жігіттер. Сеза. Так. Тимайланса. YouTube Сеза. Жігіттер, тема Фантерс минус екен. Қазірде. Так. Брат, ID-дің ләжін қылып бере алмайсың ба? Томи, ай жаңа күйдіріп тұрды. Болды. Не ғой? Левинхо. Бля, инфо беріп тұрса бүгін, инфо беріп тұр. Енді сенің активіңе қарап жігіттер актив болады да енді. Инфо беріп тұр.
Білемін ғой, ләз жоқ та, тылық шеттен. Ничего, как, не қамыз ғой қайын. Болды. Как? Насыбайдың күші менен топыр, бека бас, тұлпар газын. Жігіттер, одан кейін абайлаймыз, я? Лайк таспай қарап отырғанлар бар ғой, жігіттер. Папаңыз ярым түнде файтқа кіріп отқан кезде жігіттер, папаңыздың Насыбайдың папаңызға жүреді ғой сіздерді. Мәзет бар, лут бар. Дропқа как барыңыз М24, 8X, 4X, 6X, 416, бәрі ерулік магазин. По-любому, мәзет бар сізде жігіттер. Одан кейін қарап отырсыз. Файт бар, складқа склад көргедіңіз. Давай бас деп атыпты командасы. Сол кезде папа жұмса жүреді ғой жаңағы жаққаны. Ярым түн болса. Или мамаңыз, жігіттер, жақсы көрді бар мамам папаны. Подписывайтесь, баспалар, подписывайтесь, баспаямыз, лайк баспалар, лайк. Как? Энзо. Бля. Нок. Ё-моё, жігіттер, 13 болсаям, жігіттер, тегі жоқ. Командаларым, жігіттер, не, ДБК бұл жерде. Нок, құтарылығы бұлады. Ең күшілі көзге көрінген 13 командасы бұл жерде бір өзі қалып атырыпты. Азиктің. Бұл жақта Энто да бар екен, жақын жерде. Қай жерде? Алып береміз. Чоза? Азик лутлау. Как лутлау әрекет етіп атырыпты. Ой, молодец, Левин хоть. Чо там сондай отса? Жігіттер, лайк баспаған ботты өліп кетеді. Қызыл зонада өліп кетеді, жігіттер. Драмабиттен басқасын тауылма өліп кетеді. Даже кіралмайым қалады. Олышпай детпей қалады, жігіттер, актив болмағалар. Как ютубта отырып тұрыңызды сұраймыз. 13 клан игроктар. Азик. Ол жақта ДБК. Сенің как нерде жаңа зат көреді. Жорасы көреді оға. Топ-бір деді. Өліп тұрған жерінен жігіттер. Қоллағанның себебі. Шыға келді ғой, тірі шыға келді ғой. Бұл жақта янты. 13 игрокі бар және. Так, қайтпаймын деп тұр ғой Азик, Давай, Бека! Давай, Бека! Нок! Ага. Фалкон. Минус. Бля, Да, 13 көрсетіп атырыпты өзін. 9 кел. Азикті, жігіттер. Так. Левинхо адущий сала. Сенем ғой Левинхо. Одан кейін, жігіттер, ең арзан юз сервисіміз бар. Өзбекстанда, Қалбақстанда қой, даже Өзбекстанда еш жерде бұндай скидка қандай заттар жоқ, жігіттер. Так. Бір күн ба, жігіттер? Бүгін тек иманна бүгін. Қазір мерсенді, жігіттер. Қазір 12-ден кейін ID паролін састап қойсаңыз болады ұппаға. Өзі как сондай закрепить етіледі. 100 скидка көрсеңіздер болады, жігіттер. Вообще так жоқ скидкаларды көріп береміз. Жоқ скидка. Даже 7700 деген үстелері 500 мыңға алмалымызға болады вообще. Әр кезде әртүрлі, әр кімге әртүрлі, жігіттер. Ақыры күн пайдаланып қалыңыз, жігіттер. Так. Бұл жақта МС ма? Бұл жақта CR, РСН. Аха. Жігіттер, лайк көрінбей тұрға. Дивижение, реакция көрінбей тұрды, жігіттер.
жігіттер как өзіміздің игрокlar ғой бәрі қаралпай игроклары. Сер флау. Так, кімдерге қарсы? 9 команда, 17 игрок қазірде жігіттер. Так. Подписаться басып отырамыз жігіттер, актив болып отырамыз, лайк басамыз. Эви. Қандай? Не бір таза игролар кепті ғой жігіттер, вообще так. Best Void. Как жігіттер, бұлардың бәрі өзбек клан игроклары. Бәрі мақұлды екен, жақсы позицияға ие болған бұл командамыз. Так, 13 туз, бордер Афезон деген игрок, және Best Void, Эви Тава, Дастан. Жігіттер, так, таза, как сіздерге жігіттер, кланда олмай жүргендер болса жігіттер, по-любому, любой кланға өтсеңіздер болады. Как? Телеграм каналға и маған жазсаңыздар жігіттер. И сондай нем тастап қойын, жігіттер. Қайсы кланға өтуді қалаймын жігіттер. Томми, бляк. Күйдіріп жүрсің, Томми. Так, 13 игрока. Азик, қандай жолларды сайлайды екен, опыт бар ғой енді бұл игрокларыңызда. Каза, Багдад и бұл жақта. Және бір 13 игроклар бар. Минус. Аха. Ё-моё, қандай зачем? Минус, Топ одни аламын екен жігіттер. Бұл жігітлеріміз. 10 килл. Жақсы. Best Void. Эви Тавка. Энті бар бұл жерде. Жігіттер, өзбек клан игроклары бар жігіттер бұл жерде. Не отырмас? Өзімсің жігіттер ғой бәрі. Қолап отырайық осындай кезде жігіттер. Қаныкөлдің қай жер, брат? Қаныкөлдің өзі ғой, Томми. Қырылып асып отқан жерлерін көрсетің. Қырылып, міне қырылып. Дастана файт. Өзі ғой, өзі, Қаныкөлдің өзі. Өтірік ауышқа, Томми негізі дейді. Соға күйдіріп тұр Томми. Так, Best Void. Второй файт. Қырылып атыр. Енді клан игрокларым жігіттер. Опыт бар. Божди, Пола, Каптайн. Жігіттер, оларда айтып барады ғой ертең. Анау, как қарпастан несіне атасып, топпар алып жүріппіз деп айтады. Аузын толтырып айтады жігіттер оларда. И сондай кезде жігіттер, өзіміздің игрокларды қоламасқа қалай отыра аласыздар. И даже мен өзім қазір Өзбекстан командасы топ айналып кетсем, мен как шыдамаймын жігіттер. Әсіресе жігіттер, мына ең ақырында қалып отқан игрокларымызға сенемін. Сеніп отқан игрокымыз даже бір айырымлары минус қазірде. Жігіттер, бәрі ұсындай сіздердің жігіттер қолламай отқанымыздан жігіттер. Болады. Жігіттер, 100, 60-100-тан топ бар МВП үшін жігіттер.
Да, расынан айтып отырмайды екенбіз біздер ama ya. Топ 1 MVP үшін жігіттер 60 әрбір ойын үшін. Дегенмен жігіттер әмбе өзінің командасының абыройы үшін ойнап жатқаннан кейін как командаларды как беріліп айтып отырмыз. Как раз жігіттер ұмытып кетіппіз. Конкретный ойыннан скрим тастайсыздар жігіттер, топ 1 MVP, мына ойында мен MVP едім дейсіздер. Қанша өтіп кеткен ойын болса салынады жігіттер. 60 бұл сіздердің есебіңіз. Қалай салынбайды? Енді игрок бар, Борзи. Бір өзі қалыпты жігіттер. Өзбекстан. Топ 1. 60 беріліп отырып жігіттер, расы. Басталғаннан бері. Әмме зат күнделікті жазып барылып отырып жігіттер. Так, Эви, баба. Аха. Жігіттер, мынандай игрокlarımыз бар екен, жігіттер қалай лайк басып отыра бересіздер, қайранмын, Минус, ё-моё. Best point. Ой, жігіттер, отыра берің, ақшыма? Екі бама енді. Біреу бірінші орын, біреу екінші орын. Как, сіздерге бежір етіп қойаман, жігіттер, міне. Сіздердің қоламай атқаныңыз үшін, лайк басып атқаныңыз үшін, өзіңіздің игрокаларыңызды қоламай атқаныңыз үшін, жігіттер. Отыра берің. Және 10 кило, бест ойын вообще так. Мен қарылбай игрок деп отпан ғой бұны. Міне, өзіміздің игрокаларды қырып, өзіміздің игрокалар, жігіттер. Топ игрокаларымыз бар ғой, айарым. Прак, 4-ші прак болмайды, вообще так. Мынандай, как килл беріп қоя береді деген жігіттер, мынандай аптыр. Шеттен келген командаларға топ беріп қоя береді дегенсіз. Бірінші орын мен екінші орын. Міне, Энта, Өзбекстан. Жоқ біздердің. Топ игрокаларымыз жоқ та, қарап отыра береміз қой. Вообще так. Так, пинг болып атырыпты. Маған байланысты мен сол зат жігіттер. Міне смело қарап отырыппыз. Ол өзіңіздің неңіз мынандай. Бастағы пинг ол 100 адам, как 60 адам боламын деген жігіттер. По-любому, қайсы лобби болсын, қаяқта ойнаң бәрі қаме жақта пинг болады. Соның үшін күтің мынандай командалар ұқсап жігіттер. Не күтіп білмейміз ба? Как, жігіттер, мынандай қолламай отырады екенсіз, мынандай тұрып. Қарылбақ болып жігіттер, өзіміздің игрокаларымызды қолламай. Шеттен кеп Өзбекстан командалар алып кете береді екен, қайда мен жігіттер, жүре береміз сөйтіп. Ашсын, ашпады емес жігіттер, әзір. Кім лобби ашы береді, сразу кик болады. Қаяқтан болса ем. Сондай, как көрсін, энті топ алып кеткен жігіттер көрсін, сөйтіп отырсын. Қараң давай. Шыдап отыра береміз бе? 100 лайк, қашан болады жігіттер, содан кейін басамат кейінгі прак. Давай реакция көрсетің, давай жігіттер. Болмайды ғой, мына отырсыңыз. Лобби аш, болмайды онда. Қашан аш, лобби деген тығылып жатыр жігіттер.
Вообще так өзіміздің игрокаларды как қолдап не қылмайды екенбіз. Болмайды бірақ. Міне жігіттер, өзбек села деп келіп отырып та міне, отыра беріңіз сөйтіп, қолдамай. Міне, Энті молодец, анау мынау келіп отырып та. Энтіға байрам, сонда, Бірінші орнам Энті, екінші орнам Энті. Қақта біздердің топ игрокалар. Даже бір игрокымыз-ақ жау жіберетін командалар ғой, жігіттер. Не қылып жүрсе, қаяққа қарап жүрсе, жігіттер. Жігіттер, бәнені жинастырыңыз жігіттер, расы, вообще так, кәмі жақтайын бірдей. Бұларам как аспанда Марста тұрып ойнап отқан жоқ. Кәмесам Өзбекстан тұрып ойнап отып, жігіттер, болмайды ғой. Жігіттер, давай, ойнайық жігіттер. Актив болайық.
Да. Так, жігіттер, сөгінбейік ондай. Міне өзіміздің үйіркларды қоламайсыздар, отыра бересіздер. Міне бірінші орын Куня. Даже екінші орыннан ән тап қойды. Даже екінші орында жоқсыздар жігіттер. Қане біздердің топ игрокалар қақта. Өзіміздің қарабай игрокаларды қырып жігіттер. Өзіміздің. Именно бар тауып алып жігіттер. Қарабай игрокалармен атсасар, ә? Топовый деп, как мақтап жүрген игрокаларымыз бар ғой өзіміздің. Неге олайсыздар? Жасик, ешкімді кек қылма, Жасик. Ешкім кек қылмайсың, Жасик. Неге кек қыласың? Жігіттер, как өзіміздің игрокаларды қоламайсыздар ма? Жігіттер, өзіміздің игрок қой бәрі. Актив боламыз жігіттер, өзіміздің игрокаларды қолаймыз. Міне қоламағанын кесір жігіттер. Қытай слабиластық. Қолау дегенді ұмыттық вообще. И одан кейін міне Өзбекстан кланы игрокалар жігіттер топ-ға дейін, даже топ 2-де амбиянты тұрыпты. Елем турнир емес ау жігіттер, ә? Елем практа топ алып жүріпті жігіттер. Елем турнир емес. Смело топ алып жүріпті жігіттер. Жүре беріңіз сөйтіп. Қайда біздердің топовый игрокаларымыз қақта? Отыра береміз ба жігіттер? Айрам сейтлер жоқ па жігіттер? Айрам сейтлер. Мен соларды күтіп отырмын ғой жігіттер. Жігіттер, давай, реакция көрсетеміз. Өзіміздің игрокаларымызды қолап кетеміз жігіттер. Я жігіттер, раз его, как стрим, как сөйтіп өшіріп, даже өшірмем қалады жігіттер қазір. Себебі өзіміздің игрокалар никогда қоламайды сол жігіттер. Өзімізден басқа кімге керек бұлар? Бәрі сіз бен бізге сеніп отырып қой жігіттер.
Жігіттер, не қорттық па не енді одан? Жігіттер. Как, короче, рамка сілерде болады, жігіттер. Бізде болмайды. Жігіттер, міне ашылып болса hem өздері қолдап отырып тұға. Неге біздер қолдамаймыз? Қайда қарылпақ ютубыларын қолдайтылар, жігіттер? Как, Томи, мен қарылпақша сөйлесем ам түсіне отырып тұға, өзбекше жазбашы, ілтимас сен, Томи. Как, өзбектер де түсінеді қарылпақша. Танық сөйлесең, танық жазсаң түсінеді. Жігіттер, давай қарылпақшалай, қарылпақларды қолдаймыз, е? Не, болмаса прак болмайды, жігіттер, вообще так. Мен как сол күтіп отырман, жігіттер, қашан өзіміз қолдайды екен деп.
түсінбейміз деп қоймады ғой. Сен түсінбеймін деп айт. Болды да. Бірге бір самай. Түсінбейсе өзбекше сөйлеуің керек емес қой, Томи. Керек болса үйреніп алсын. Болды, Айбек. Мен сіздерге бір зат деген жоқпын ғой. Сөгіп отқан жоқпын, не бөле? Рахмет, Айбек. Енталарға рахмет, жігіттер. Просто так. Шеттен кеп атқан бірінші команда, жігіттер, емінің өздерімізге тиісті шеттегілер. Басқа жақталарға қызық осқан, өзіміздің қарылпай группаларға айтып отқан. Қазірде кеп атқан, сырттан кеп атқан бірінші команда. Мен как еле сыртқа алып шығайын деп отқан жігіттер, как сырттан команда шақырайын деп отқан еле. Харекетлеп отқан жігіттер сырттан команда келуге, бірақ вообще-то бір команданы ұстап қала алмайсыздар жігіттер, бір команда тәжі. Міне екеуі топ дейінде тұрыпты. Қайда қарап жігіттер? Не зат ойнап сөз? Хаммасы қануни ауа, кеше документ не қылып, бәр зат не қылып, қарғырасың сен, қануни ойлаптың. Так, жігіттер, қашан 100 лайк болады, и содан кейін прак болады. Давай актив боламыз, давай қаралпақларды бір-бірімізді сыйлап, бір құрмет етіп, бір ағамыз, ініміз ғой жігіттер бәрі. И сізбен біздің қолымызда ғой жігіттер бәрі, как лайк басып, и өзімізді көрсетек. Қаралпақ сыйлы деп тұндырмай, жігіттер. Қарап отыра береміз, сөйтіп жігіттер. И маған да қызық емес жігіттер, как сіздер қоламай дегенсіз. Мен де отыра береміз, стрим жопсайым қазір. Раса, жігіттер, өйтіп қоламайтын болсаңыз не керек бар? Сізге керек емес болса, бізге керек емес болса жігіттер. Вообще так. Міне қолап отырыпты, өзбек села деп отырыпты. Қане біздердің қаралпақлар? Соның ұшынам жігіттер. Өспейміз. Осыластан бастап жігіттер харекетлейік. Вообще жоқ па не, сөйтіп мына НТ шеттен келген командалар топа не алып кетсе қарап отыра береміз па не? Жігіттер, не өп кетті өзі? Қақта мына командалар? Team of Hunters қайда? Ranger, Inkus eSport қайда? РК командасы қайда? FS, Red. Вообще так, отыра береміз па? Эксклюзив қайда? Эксклюзив ал. Evil Not Alone. Уже бот сармая, как ботпыз, как қолымызда есет кемейді вообще так. Сөйтіп отыра береміз бе? Рейнджер, Клаб, как сен отқан игрушылар еді. Өзі Конгард Кланос даже, Тем Қарекең. Ютуберлер бар мынерде. FS 13 вообще так. 13 не істеп бере алдыңыз? 13 Патрот Гейминг бар. Вообще так, бір команду ұстап бере алмайсыздар ғой. Және турнир көрдік, анау мынау как блядь, тышып қоясам, как бір-біріңізбен, как ерексу болса жігіттер, өзіңіз ерексу болса отыра бересіздер. Міне шеттен келген бір команданы ұстап алмайсыздар жігіттер.
эксклюзив қайда сен отқан XS отпускіде блин FS ойында құр ойынның не керегі бар нәтиже жоқ бля қыры бар қыры деген команда вообще так түрлі өзі бар ғой қыры деген командаларымыздың әммесін дейсіз жігіттер әмме команда дейсіз қарпақ командалардың 100 лайк деп шошайта берме мен 100 лайктың артында қолдау тұрыпты Нура шақпаса кетса ілтимас жақсы жақсы ма да жігіттер бәрі жігіттер как өзіміз геройлар ғой жігіттер я қолдамаймыз я өздеріміз жоқпыз Нура рахмет қолдап отқан болсаң как осы өзің менің сөзімнің мәнісін шағып ал и одан кейін айтса Нура үлкен болсаң ағам дейін кішкентай болсаң інім дейін қатар болсаң жорам дейін үлкен бол кіші бол әммеге тиісті ғой жігіттер как Нура мен де сөгөн білемін көтеруін білемін Нура как енді оны өзіңе қабыл етіп білу керек та үлкен бол кіші бол дұрыс емес пе окей қайда вообще так сонша команда сонша клан игрокlar бар да вообще так отырыппыз ба тек қарап ал отыра берің ал брат оқиын чатты қайсы чат әмме чатты қарап отырмын ғой вообще так жігіттер болды фраг болмайды вообще как бір минут жігіттер издеваться қылмаймыз вообще так боже где то қалпақ деген Алло, Ридо, қалай
Е, не болып қалды? Ойын. Как сөйлеміз ғой, вообще так. Ассалаумағалейкум жігіттер, қалайсыздар? Не Аман. болып қалды, не болып қалды? Жатқан байрамдар Азина
Yaşta жүрмін Сашаға. Томчи. Так, жігіттер, тез кіреміз, иә? Вообще так. Уақыт азғантай. Мияқта как нешеде жазылған? 01:12 болса, как мияқта уақыт қойымыз керек. Так. Ауа, сіздерден не жатырсыз бар ғой, эксклюзив. Бля, бірінші орын мен екінші орыннан беріп қойсыз ғой, бля, топқа дейінді. НТ командасынан, Өзбекстан командасы вообще. Қаяқта біз енді топ сеніп жүрген командарымыз. Давай төртінші карта вообще. НТ жоқ жігіттер. НТ бар екен ғой. Көрейік, жігіттер, сонша кулак, анау, мынау, вообще. Сонша габайт отырсыз ғой. Әмелді көреміз, иә, жігіттер. Әмелді қолдан келе ме?
Так, жігіттер, болдық па? Мали села, мали, маликум. Мен 2005 левел.
Так, жігіттер, 17 команда, 53 игрок. Біз кеттік. Қаққа түсу керек, әмін жаққа. Қалеген жаңыз ұсын жігіттер. Так, жігіттер, одан кейін бар ғой. Жігіттер, одан кейін скидка код бере аламын стрим уақытында. Айди айтсаңдар болды. Бүгін өтті ғой? 30-на, 30 декабрь үшін жігіттер. Бұл жерде 13 логинклары. Так. Қандай реакция? Қандай? Эксклюзив бар. Сенпай, Баз, Азик, Саша, Зодиак. Жақсылап айтқанда сапарбас. Саша мені кешір. Так. Эксклюзив. Тимур, Усманов, Инсейн, Бернок, Каптайн Брюзға батықты. Да. Жігітлер. Бұл жерде. Тимур, Усманов, Инсейн, Бернок. Каптайн қолында. Аброй, бәрі өзінің қолында. Өзбектер бар ма? Өзбектер бар. Ушу Санда, Коспатиров, Ислам. Ойбу, атын ұзынау, Неге бастап жібердің? Как жігіттер? Уақыты болды. Бастау керек, бастанды. Өзбектер бар ма? Брат, алуы. Бар, жігіттер. Неге жауап екен? Кірем, жігіттер. Қолап отырамыз, кешкі қалар, жігіттер. Шыққан болу керек, әтібарлы болу керек, жігіттер. Да, бұл жерде жақсы группалардың бәрі жиналған. Эксклюзив Каптайн. Минус 13 план тарифінен. Так, DS, Ага, FTX, KR Leader. Так, басқа да. Жұлды аз дейді, Варсмокер, Каплан, Илхам. Да, Капланды да жақсы ойында көрдік. Именно осы командаға қарсы. Ақырғы ойынымызда. Так. Так, тактичный жаласуда емес, Және кімнен файт көруге болады? KR Leader. Дәрлі сквадес игрока. Ага. FTX Simsik. Так, FS қақта. FS қақта кем мен қайдан білен? FS бар беді. Так, көрем саргет. FS бар екен. Бұл жерде бір игрок. KR Leader. Нок.
13 игрок baz tarafından jigitlar. Так. Mana. Так, подружки. Ой, что там? Командаң қайда? Ё-моё, ДС аға. Bir игрок, но минус қазірде. Ойыншыларының игроклар тарапынан. Так, FTX Simzik как аға. Жақсы болды. Сенплай. Аға тарапында қазірше 2 килл жетер. Өзбектер көрсетіп жібер, брат, көрейік. Ербол. Болды. Энта. Қазірде 0 килл. Капитан Шоха Божий Узбекистан деген игрок. Жігітлер. Көрдік қой. Обращение. Там есть. Ротация бірге сұрып тұпты. Бұл жақта. Симсик как? 13 баз бар бұл жерде. Так. FS көрсетсе, брат. Блин, сенатордың суретіне неге тек қойдың? YouTube. Қойдың келді. Не болды? Үш бас, қазірше бір нок. Как? Бір килл бар қазірше. Ана командадан. Команда соңында 84. Ё-моё, молодец. YouTube деген атла. Как? Қандай сұрауың не түсінбедік қой. Асланбай білен сенатордың үстіне неге X қойдың? Қойғым келді, сол үшін қойдым. Ой, бля, дейді. Сұрап қойдың беріп кеді. Именно сол уақытта игрокларымыз күшті еді. Қазір чуть-чуть қайтқан, әммесін бастырымын жоқ, әммесін формаға қайтарамыз, игрокларымыздың бәрін. FS көрсетіңіз, брат. FS көрсетеміз, не көрсетпейміз. Так. Опыт керек, опыт алсын, ар жақтан ротация картаны үйренсін. Басқа командар қайтып ойнайды. Так. Энта, бұл да энта ғой вообще так, а? Best Wine, Mali. Как житер, бұлар ғой тобы не алып кеткен. YouTube, мен қайдан білеймін, мен как бір команданы ұста алмайтынын қайдан білеймін. Мен вообще так қайында ойладым ол кезде. Командаларымызда. Айыр жіберетті ойладым.
Демек еле как командаларымызға еле не бар екен. Ой бля. Жоқ па шығар, блядь, үндемеген сайын. Зет. Жұлдыз деймі? Иваден бар, смокер бар, каплан. Жаңа жіктер бұл жерде эксклюзив те бар еді. 13 те бар еді. Жоқ ешқайсысы. 11 команда, 31 игрок қазірде. Неға бар? Хабар жоқ. Не жауап? Елі хабарлардың бәрі алдында жетер. Бәрін айта берсе қызық болмайды. Жо там YouTube. Өзіңге неға бар? Ник қандай? Қайсы командаға тиісілсең өзің? Я. Болды өзбек команда ғой север деген. Каза, КК, бұл жақта және НТ. Ой, бля, жігіттер. Қызыққа айтса, қарапайым ғой. Блядь. Қарапайым ғой. Мен де сол ғой, бля, YouTube. Кімсең айтсаң, іштен андырағын. Онеш мерси, бро краш, living for fun, укр SSD. Той жақсы екен. Бұл ник қандай ник? Осы так. Ник қандай? Ой, бля. Өзбектердің жеге мансар. Братан, Тайсон брат сама, кімсең? Ой, бля, дей көрдің ғой. Қоршитсен бә, жайбалы, іші андыра бердің ғой. Нинджа дейді. Шағзат? Ой, блядь. Кейдірге. Өзбектердің іші командасы бар, брат. 3 командасы бар. 3 команда. Жүре берің. Олар командасын көйт өтіпті. Біздердің балаларымыз жігіттер активті көріп атыр ғой. Шатак. Білмеймін, сынып қалды ғой біздердің балалар. Екі өзіміздің 1-2 команда келе қойып еді. Солардың ойын көтере алмай тұр ғой. Мерси. Oyuncu kalan egoklarından как. Және бір состав олар. Бәрі тазаладық қой, бәрібір келеміз еді ғой. Так, сілерден үміт бар жігіттер. Жігіттер, давай лайк басамыз жігіттер, актив боламыз. Пидорас. Шахзат. Стример. Мен саған модель берем. Шахзат, от души. Сөйтіп отшиш, бір айлап кешиш, блядь, сен. Саған модель бердім ғой, Шахзат. От души. Сөйтіп айлап кеп қауырап тұр балаларды. КК, КЗ. Жігіттер, как өзіміздің балалар бар ғой. Тек өзіміздің командармен атысады ғой. СР, ДЗТ.
И ақырында бір команда қалады, и ол парод болады ғой, ойлап кеп алдына кеп. Ё-моё, Мерси. Руслан Мұратбаев, что там? Не ғой? Актив болсаң берем, Руслан. Өзіміздің бала. Ишеу тіреу қалды, айтып жер отыр бәр. Ербол Бейсенбаев. Ой, сенен басқа ешкім қайғырып отқан жоқ оны. Молодец. Міне қарай, өзіміздің командалар өзімізбен атсып жүр. Өзбек командалар 3 команда ғой. Елі тірі. Ойынның бәрі өзіміздің команда өзімізге өрседі ғой бұның бәрі. Что там, Шахзат, не гап? Как Руслан Мұратбаев. Сені дым көп көрмейтін, молодец. Сен дым онда емес. Вообще так активтер бар. Оларға да даже бермей қойыппыз ғой. Себебі модерлеріміз бар. Қашан олар актив болмай қалады, сол кезде береді. Мен активпін. Ербол Бейсенбаев, да, білемін. Қазірше модерлер жетеді. Айтыңызшы, болады. Вообще так жоқсан ғой, блядь. Шазат. Хер деген как өлді ғой қазірде. Жоқ қой вообще. Қаш, мерси, қаш кеттің. Ай, мерси кеттің ау, қаш. Бұл жерде бір өзі. Және де бар. Брок краш та бар. Қызы Бағдат. Да, Руслан Мұратбаев, адушер, сәл рахмет. Бейсенбаев та бар вообще. Мені түсінетілер ғой, главный. Рахмет. Ё-моё, мерси, АБМ болды. Wolf, это Узбекистан. Ё-моё. Өзіміздің елықтар бар екен ғой, Біләк жәсірдің нәбізге шығарса, ютубтан ақша түсатыр ғой. Бәрін білесің, Әрекет болмаса не қалсаң жасырда? Жасырда. Өзінде әрекет жоқ қой. Минус 13 клана. Минус 5 FS, жақсы команда үзіліпті ғой мияқта. 4 кел. Епледіңіз бірақ. Жүйттен аңғарай. Ома файт қылмайды. Бір-бірімен смело жүрді ғой, атыс қойдым. Атыс отыр, Берді бір игрокты қинап отыр, сонша игрок. ТЗТ фрагер, рахмет, адуши, фрагер. Ай, молодец, Тидо. Ой, молодец, Тидо.
Да, файт болыпты. Давай жігіттер файт қыламыз. Міне көрсетіп беретін ғой, бәрін көрсетіп беретін. Да зато фракер вообще так жақсы. Так. Енді. Тава. Молодец, Тидо. Жігіттер, давай лайк басып фоллоу отырамыз, ә? Енді князь. Ой, молодец. Эфес, қайдан білеймін. Так. Энто. Семьята энто. Жена энто. Кака. FS. Мында ғой сіз сұраған жігіттер. Жігіттерім сұраған FS. Энто кетіп бара тұрыпты ғой жігіттер. Давай. Отыра берің ау, қарап. Қарап тұра берің. Турнир қашан болады? Турнир. Жаңа жылдан кейін болады. Жаңа жылдан ұмытып өткізіп алайық. Бәрібір, я біреудің қолы бос емес. Я ананың, я мынаның қолы бос емес. Жігіттер одан кейін тракт актив емес команда ешқашан ойнамайды турнир. Никогда шетінен команда кіргізбейміз жігіттер. Өзіміздің тракты менсінбеген екен, кірмеген екен. Нихуя себе кірмейді. FS Money, донатер. Давай, жігіттер. Давай.
Yandı bu komandada. Bırak bu oturma riba botini. XX. Kimsin sen adam? Tanıyorsun o adam ha? Так, да, прокотор-то. Onun bарлығын стрим көрсетіп қоя. Sen kimsin енді? Шахзат, кімдерге сенді? Брат, егерде мені бір командада турнирде аламан десе, кіре аламан ба? Төмен левелменен. Төмен левелмен кіре алмайсың, яқ? Деген қой, соң үшін қамыңды ойлап қой бір. Жаңа жыл өткеннен кейін ғой. Нормальный аккаунт, как? Сапасы болсайым, как сан болсайым бір нормальный аккаунт ап қой да. Көп қой таныс, ойнамай жүргендер. 40-тан жоғары болсын, деген қой. И как мен істегенмен, как мен ойнамаймын ғой өрді, как маған неше адам жазады оны. Ерінбей жазады, как күнде информация кеп тұрды маған. Янты, жігіттер, мұндай, как ойын ағам деген білет та жігіттер олар. Құтырып отырып та. И міне, екі жақтан. Өзіміздің команданы қине береміз. Сенатор села. Өзім сенатор села қыламын қазір сен. X. Так, енді 30. Да, зажимымыз бар. 3 команда 10 игрок. Ордерда. Өзіміздің команда. Неге өзіміздің қине бересің жігіттер. Болды. Со. Мен, как мен.
бірдей салатын болды вообще. Ештеңе айтайын ба? Соны қолыма қапты. Отвечаю, как летишь? Если на все это мэр, это адрес найти актив. Ташкент Рекса қасында. Ауырын соны адыршы да, одан картын көшеде болды, енді байланып отыр. Братка, просто прикол тастап отырмын ғой. Че там? Яқта. Он енді тобадын алып кетеді, одан не қызығады маған, жігіттер. Қаралпақ сыйлай. Отыра берің ама, құр қаралпақ сыйлай. Қаққан бізден топы егіру бар. Қалай қаралпақ сыйлай? Не, енді. Ал жігіттер, және енді. Отыра берің сөйт. Аузыңызға асты берейіп. Да.
No. Жігітлер, менде лобби жоқ, жігітлер. Кімде бар? Сағат 2 болды ғой. 2 болды сағат. Bootcamp ойнайтындар бар ма не? Жігітлер. Bootcamp ойнайтындар бар ма? Ема, жігіттер. 14-ден қарап отырған екен ғой, әм? Ұйықтап қалды деп отырдың ғой бәрі. Ема. Кеттік жігіттер. Bootcamp. Левинхо, не бар ма? Лоббинг бар ма еді? Кеп кет. Левинхо. Алишер. Aziz Ayboz. Жігіттер ал, bootcamp ал. Жігіттер bootcamp ал. Bootcamp ал, сілерге. Абылшы. Ойнанғаны. Реакция бар ма, жігіттер? Реакция көрсетеділер. Вай, лобби толдыңыз ба? Сен лоббиға кетіп қалдың ба? Сен де бар шығар деп отырсам. Сенде таза аккаунт болу керек қой, Левинхо. Сонда емес пе? Қайдан білесің, онша аккаунтың бар. Жігіттер, міне, ID пароль. Давай кіреміз.
Звезда болып кеткенсің ғой, Левинхо, чудом. Так. Жігіттер. Таймыз ба? Ой, сөйтіп жиналмаса жиналмасын вообще так. Барымен базар біздердікі. Левинхо, бүйтіп не қылмақ қой вообще. Жерге баспаса не керегі бар? Не істейсің, как? Ойнағысы келген адам ойнасын, қолағысы келген адам қоласын. Вообще так бізде барымен шүкір етеміз, Левинхо. Так, тук. Левинхо ана, как мынандай кездескенше Левинхо, что там, сен өзің тек сен түсініп тұрсың ғой жақсы нормальный. Сен маған таза сөздер жазып қалдыр. Мен соларды тастап тұрайын, иә? Солар как саған нумерация қылып берейін. Сен маған как мынандай қыл. Нормальный сөздер жазып қалдыр. Телеграмда білесің ғой, Левинхо. Мен соны нумерация қылып беремін ана ботқа. Вообще так. Жазып отырмайсың вообще. Ана телеграм группада ғана официал есінде тұрған неген вообще оны тастамақ қой. Орталай жатыр. И ол жерде ешқандай мағлұмат, мияққа тиісті мағлұмат жоқ. Wednesday, сила. Ай, күйдіріңгі өлтіріп тұрсың сен. Wednesday кім ой? Онай. Ой, барымен басайым шығып кетер амалдай, как керек емес. Артығы керек емес. Екі керек болса ең басап кетеміз. Отызыншы левел. Сөйтіп жігіттер, Wednesday деген кино кім көрді? Как ми деген ашып кетті ғой. Левинхо сен көрдің бе? 4-ші серия ме еді бір сериядан кейін? Ана. Ума, как ортада бір серия түсіп қалған ба, білмеймін, хуй. Түсінбей қалдым вообще. Жалғаспай қалған ғой. Сөйтіп жатыр. Жаман. Как Wednesday деген кім ол сол? Ой, жаман, мен не? Қане ол Левинхо біздің қызды қойды. Жәмшік өлтіресің сен.
Сен қызың көп қой bizga. Так. Толко сериал ғой біздікі. Қандай сериал? Сен дедіңді көрейік. Да, ол да сериал ғой. Как әркімнің несі стилі әртүрлі да? Ливиха сен пример қандай кино көресің көрейік. Сола. Сен. Сәй болды біледі. Так, кеттік жігіттер. Түркше ғой. Түркше ғой. Как? Вкус артыры. Түркше дейді, бля. Мен түркше ұлыма көрмеймін ашы. Жақпай көрші. Түркше. Да, го. Көріп. Сағат 2 болды ғой. Адамдардың оятып ойната алмаймыз ғой жігіттер енді. Так. Өлемен, күйемен деген кинолар кайфтан. Жаман. Не yazsam? Өл деп отырасың ба сен да, Левинхо? Қызық едің сен. Дес Али. Comeback, ба? Дес Али. Tegen squad игрок var. Левинхо var. Фан. Каплан бар. Фрагер. Қарапайым қарекеңнен Нинджа бар. Энті Шоха бар. Нұрқат Про. Зек Найт. Бордер. Алмасаң таслап көтем. Ой, бля. Так. Кімде ойын көреміз? Көрік, сіздерден ойын көрек. Sevgi сұрабы деген, ондай зат ұлыма көрмедім ол. Отвечаю, мен телевизор көрмеймін ал, Левинхо. Ұлыма телевизор көрмеймін ал. Ебать. Sevgi сұрабы дейсің. Так. Нұрқат Про. Нұақ. Это Шоха. Да. Sevgi сұрабы деп күйдіресің сен ама. План. Чё там, Каплан? Я сен өліп қапсың ғой. Сразу ответ етіп қоясың. Бля, өліп қалдым. Не істейсің, күйдіргі. Алда қарап жүрмейсің ба? Сонша қайрың ауырайым, блядь. Кірмей қойсың ба, қойып кетсең, қойсамыз болды, жамо дейсің. Анау. Қадырлысың. Еркек балаға қойсамыз деймі? Қойсамыз деп күйдіріп тұрсың ғойсың. Өліп қалып силады. Так, Нұрқат Про. Бұл жерде 5 команда 7 игрок. Да, 2-2. 4 сола. Солай ма? Яқ. Бізді фракер шу өлді ғой.
2-2 2 сола жігіттер. Қасымдағы ассистентші деген дейді. Ассистентшісің сен. Сені біреу өлтірді, сен оны да өлтіріп кетті сразу. Ане қасында отырды, XX деген. Сразу өліп кетті. Так. Қою керек, бля, дейді. Ты нормально ба? Бля, ешқашан алып бере алмайпыз ғой, иә? Что за, иә? Сол қою керек, бля, адам ağzı дейді. Стрим көрімен деп 2 ой кетті ғой, бля. Стрим качествосы зор ғой. 360 қойып көршіш. Жазат. Wi-Fi жоқ па? Общагада. Дәйті складес Али. Розия. Досының абыройы. Секнайт. Бордер. Как Хьюго. Как болыңа мойын білем шектер. Кайп па қызыз. Егер ана Белайында бір соңғы десең, олай болмайды. Сенің общагыңға көтермейді өзі. Так. Секнайт. Жақсы ойнады, ә? Молодец. Жақсы позициясында алды, Секнайт и Бордер Хьюго. Жігіттер, және маған Пракларда 100 сұрасаңыз болады, мияқта жігіттер. По кайфу, әзет. Кайфшын ойнатып, ешқандай 100 жоқ буткемпте. Жігіттер. Кепқа молодец. Жігіттер, ешқандай. Буткемпте, по кайфу жігіттер. Реакция көрсетіп достар. Секнайт 3 килл, ең көп килл қылған игрок. Лучший компанон Энто Шоха. Жақсы. Секнайт. Ақыры контузиясы. Ақыры киллді алып отырыпты. Последних уничтожение. Жақсы ғой вообще. Жігіттер, мына аккаунт 1,5 миллион дейді, жігіттер 1,5 миллион алсар ма жігіттер? 1,5 миллион сәрге скидка. Көтересің ғой. Жігіттер, 1,5 миллионға аккаунт бар.
Жігіттер, короче, мынау Қарылпап қала, өзбек емес. Қарылпап қала. Ау?